16 жасқа толған балаларға арналған. Айс Қазақтың теңдесіз төл өнері ғасырдан ғасырға жалғасып келе жатқан саға сөздің сайысы жыл өткен сайын қанатын кеңге жайып келеді. Бұл қуанта дәрине, бірақ соңғы кездері айтыстың айналасында да бір қатар сын айтушылар көбейіп кеткенде жасырын емес. Қазіргі айтысымыздың сипаты қандай? Ақындар арасында келісіп алып айтысу деген дүние бар ма? Суырып салып айтатын синкреттік өнеріміздің өрісі қаншалықты өсіп келеді? Бүгін осы тұрғыда кеңінен әңгіме өтеміз. Армысыз ардақтағай тікелей эфирде өмірдің өзі ток шоуы, тізгінде Дәулетхан Мұратұлы. Құрметті студия меймандары, қош келдіңіздер. Мүбәрәк, жүздеріңізді көргеніме қуаныштымын. Алтын уақыттарыңызды бөліп келгеніңізге алғыс айтқым келеді өз атымнан. Енді әңгіменің алқисасын Серік аға өзіңізден бастайыншы. Сіз енді өткен буынды да, қазіргі буынды да көріп жүрсіз. Өткен буында өзіңіз айтқан болсаңыз, қазіргі буынға баға беріп, қазылар құрамында отырасыз. Енді қазіргі мына айтыс пен өткен ғасырдың айтысының арасында алшақтық бар ма, бір айырмашылық бар ма? Бар болса қаншалықты, не өзгерді жалпы? Бәрекелді Дәулетхан, орынды сұрақ қойып жатсың. Ал енді Сыр елінің көрермендері, баршаңызды бірінші айтыс өнерінің байрағын көтеріп жүрген үш тұлпарымыздың сонау Абайдың еліне барып жақсы өнерін көрсетіп сырдың абыройын көтеріп келген күнімен құттықтаймын. Мұхтаржан бар, Бексұлтан бар, және Ержан бар. Үшеуі де сырдың абыройын көтеріп, финалға шығып, жақсы жетістерге жетті. Ал енді қазіргі айтыс пен бұрынғы айтыстың айырмасы жер мен көктей. Қазіргі айтыстың бір кереметтілігі өте жүйелі, мағыналы, шымыр ұйқастарменен көрініп тұрады. Біздің кезіміздегі айтыстар да ешкімнен кем емес, бірақ біздің кезіміздегі айтыстардың бір жақсы қасиеті біздің кезіміздегі ұлттық болмысты көрсетіп, ұлттық болмысқа көбірек көңіл бөлінетін тұғын. Болмыс деген ұлтымыздың салт-дәстүрі, әдет-ғұрпы, болмыс деген ұлтымыздың ұлағатты ұрпақтарға беретін ұлы істерінің барлығын көне айтыстардағы әдемі бір айтыстардан танып отырасың. Ал қазіргі айтыстың ерекшелігі шаппа-шапқа мықты, бір-біріне жақсы әзілдесе алады. Бірақ кейде бір осы ел туралы айтқанда елдің басшыларын жамандап кетеді, ел туралы айтқанда қиындықты әдемелеп келтіріп отырады да, сол қиындыққа қандай-қандай жол табу керек, соны қазіргі ақындардың көбісі қандай жол табу керек айтып берсе деймін да, қиындықты айтып кеткенде болмайды. Мынандай болса екен, мынау әкім былай жасаса екен, мына патша былай болса екен деп айтса, айтыс жақсы болады. Ал біздің кезіміздегі айтыстарда көне анау мәкеңдердің, кешегі Махметқалидің, Жамалиндердің айтыстарында әдемі әзіл, шымыр керемет ұйқаспенен және елдің де мәселелерін қозғап, үлкен жерлерге құлағына жететіндей қып айтыс жасайтын тұғын. Түсінікті. Енді жалпы енді бағана сөздің барысында әңгіменің алқисасында айтып өттім. Қазір көп сынның бірі айтылатын осы қай деңгейдегі, республикалық облыстық деңгейде болсын, айтыскерлердің сөз додасын көретін кезде халық алдын ала бекітілген жұпты көреді де, содан кейін сын айтып жатады. Мына екі айтыскер ақын бір бірімен сөз байламға келіп, алдын ала келісіп алып шыққан екен тағысын тағы деген. Енді осы жерде мен пікірді сол айтыстың аламанда жүрген Нұреке өзіңізден бастап сұрайыншы. Жалпы осы қаншалықты дұрыс сын енді айтылып жатқан? Одан кейін Жүрсін ағамыз жеребе тастап халықтың көзін шығаратын болды. Енді ол кездерде мысалы қай ақынның қай жерге дейін шабатынын көріп жаттық. Бірақ енді алдын ала бекітілген жұптың арасында осындай дүние болатын бетті расымен де. Бір ақиқатын ақтарайықшы осы жерде. Айта беріңіз. Иә, енді ешкім жауап бере алмайды. Бірақ енді шынында да ол сынның айтылып келе жатқаны көптен айтылып келе жатыр осы 3-4 жылдың көлемінде. Иә, мына алдын ала сөз байласып жақсы айтыс көрсету үшін халықтың жаңа көңілінен тең шығу үшін деген сияқты сондай бір шоуларға, айтыс шоуларға халық сын айтып сондай бір ортақ сипат алып кетті. Енді осы сынды нәтиже шығару үшін, осыны бір теріске шығару үшін дейміз ба? Қазір жаңа Серік аға айтып өтті, мына Абай ауылында
жаңағы Ақсуат ауданында, Абай облысы Ақсуат ауданында осы айтыстың финалы өтіп, біздің үш бірдей қатысушымыз, тұлпарымыз финалына шығып, сөйтіп, содан жүлделі келе жатыр, абыройлы келе жатыр. Бұл айтыстың шарты сол, сахнадан сурат қарсыласын. Енді тоқтақ балбатқан айтыс жоқ, іркіліп кідіріп балбатқан ақын жоқ. Бұл енді ол жаңағы суырып салмалық қаран қалды. Осы жеребемен суырса, жеребеменің қарсыласын алса, айтыс шықпай қалады деген сөз емес, қандай тамаша маржандай айтыстар шығып жатыр. Енді осыны дамытуымыз керек. Бұйырса осы серік ағалар, осы әділқазылар алқасында тұрақты, осы сыр бойындағы айтыстардың тұрақты мүшесі, енді осы кісілердің талабыменен оқушылар айтысында, студенттер айтысында, жасөспірімдер, үлкендер айтысында сахнадағы жеребемен. Енді көбіне жеребеден қашатын ана қыз бен қыз түсіп қалады. Үлкен кісі мен үлкен кісі бір айтыстың бір сипаты келген көрерменнің көңілінен шықпай қала ма деген уайым болады. Бірақ бұл бара-бара жолға түсетін уақытша уайым деп ойлаймын. Сондықтан бұны жолға түсіруге болады. Бір ауыз айтайын. Біздің кезімізде біздің ұстаздарымыз Манап, Мүтәліп Құрабаев деген кісілер болды. Мына Мырзағали Ақжолов деген кісілер болды. Біраз айтыскер ақындарға сабақ берген ұстаздарымның біздерге айтатыны, тілмен түйгенді тіспен шеше алмайсың. Анау тілмен түйіп тастады ма, сен тоқта сахнада дейтінді оған. Қазір. Сосын қазіргі айтыстар айтыс жақсы, тілмен түйгенді тіспен шеше алмайсың деген сөз дұрыс жауап. Өзіңді кәдімгі тұқыртып отырғызып қойдың ба, мен әрі қарай айтамын деп ақындар ұмтылмау керек, тоқтау керек сол жерден. Сол жерден тоқтап, мінекей өзің жеңілген мойындайды. Ал енді қазіргі ақындар тоқта десең де жүреді отырамыз ғой, тоқтамайды. Тоқта десең бір айтайын, бір айтайын. Тоқтан беру деген осы ғой енді былай айтқанда. Тоқтау керек ғой, сөзге тоқтан беріп. Сосын екінші, сөз қадірі өз қадірің дегенді айтып жүремін мен. Сахнада айтатын сөзіңді дұрыстап айтатын болсаң, сен өз қадіріңді көбейтіп, өз қадіріңді көтересің. Өйткені сенің сөзің арқылы, өзің арқылы және тоқтамың арқылы халық сенің бағаңды береді. Осындай бір жастарға айтатыным, тоқта деген кезде тоқтау керек сияқты менің өзімше. Біз өйткені сөйтіп үйренгенбіз. Айдос аға, өзің сөзге тартайыншы. Осы талай аламанда оза шауып жүрген ақынның бірі өзіңсіз, жыршыл өнердегі зәріптеп жүрген бірден бір осы елге танымал тұлғасыз, енді шәкірттері білген бір ұстазсыз. Енді кешегі топ жарып отқан Мұхтар ақынымыздың да ұстазы болып саналасыз. Осы тұрғыда өзіңізден сұрайыншы, жалпы мынандай тағы бір сын бар. Жаңағы бір сын болса, тағы бір сын осы айтыс келе бара осы заманның талабына сай бір бизнес құралына айналып бара жатқан секілді деген дүние айтылады, көп сын айтылады. Осы қаншалықты орынды сын? Ассалаумағалейкум көрермендер. Дұрыс айтасың Дәулет. Енді айтыстың төңірегінде қаншама сын да бәрі айтылады ғой, сол сынменен шыңдалады. Енді айтыс қазақтың жаны ғой, ол қай салаға салса да оны жаңағы кәсіпке айналдырып, жаңағы шоу жасап, жаңа дүниеуи жағына салып не қылам десе де ол барлығы осы халықтың алдында өзі бір қазақтың қанымен келе жатқан дүние ғой. Бірақ оны жаңа сәкен айтып отыр ғой, бұрыннан келе жатқан оны неге айналдыра алмайды? Шоуға айналдырды. Енді шоу қазіргі сұраныс қой, енді сол сұранысқа жүген бір жүйеге салды. Халықтың өлтірмеу ғой бұны енді. Өлтірмей алып келді, соны дайындап, сол шоу қылып айтыстырып, халықты соған жақындатып, енді қайттан өзінің бұрынғы сарынын алып келеатыр қазақтың өзі бойындағы. Қай кезде тұра салып, кіммен айтыс дейді, соныменен айтысуға, сол бағытқа жаймен алып келе жатыр. Жаңа сөзге тоқтау дегенге 85-ші жылы мен 4-ші сынып оқимын осы қалада 10-ші мектепте. Сол кезде Нартайда айтыс өтеді деген кезде мен ағам бар қасында, сол екеуміз келіп айтыс көрдік. Сонда Жұмабай Шерниязов Кәримамен айтысты. Халық деген бір көтеріліп бір басылып олардың айтысына қатты керемет қол соқты. Сонда сәкен шықты. Шашты екі айырып тастаған, осы айтқан кезде шабыттанып төгіп отыр мақамменен. Сонда қарсыласы қайта қайта шақыра берді сәкенді. Мен тағы айтсам, мен жеңілген жоқпын, тағы айтсам деп. Сөйтсем қазыдан көтеріліп бір әппақ кісі шықты ғой. Манап Көкенов екен сол кезде. Бірінші рет көрдім. Сахнаға шықты да халыққа айтты. Мен қолыма домбыра ұстай алмайтын кезімде
әбілді жүрген байып деген ақынмен айтысқанмын. Ол кісі өлең айтып жүргенде біз домбыра тарта алмайтын едік, айтысқа шықпайтын едік. Кезі келіп соғысымен айтысып, сол Жаңақорғанның асханасынан құрт шығыпты деп газетке шығып, соны маған әбілді айды екеуміз айтысып отқанды бидеп айтты дейді. Ауданыңның асханасынан құрт шығыпты, ішінен шошып қашып жұрт шығыпты. Манабау бұл не қылған масқараң соншама қарасын ба жұртшылықты деп айтты дейді. Сонда мен айттым, әбекең басың тазын білем. Әзіл деп айта салдым дейді. Көргенде кім бар еді қасыңызда, сіздің кеп түсіпеді асыңызға. Соншама құртты айтып езеу үредің өрмелеп кеткенде ақ басыңызға дедім дейді. Халық деген дүргіреп кетті дейді. Әбілді орнынан тұрып та шығып кетті дейді. Сонда жүрейлер маған орын берді. Сахнаны айналып барып, әбекең менен көп жасы үлкен адам сахнаны айналып артынан жүгіріп барып, әбеке кешір деп мойнына асылдым дейді. Қарыны бар үлкен кісі домбырасын айқастырып қолына ұстап келатыр екен дейді. Жүгіріп мойнына асылып мені бүйтіп итеріп тастады дейді. Кетей атаң еді. Әрі қарай айта берсе сөз таппай қалды дейсің ба, сен айттың мен тоқтадым деп айтты дейді. Мінекей сондай керек қазіргі ақындарға деп Сәкең сол айтыста мен куәгермін. Сол кезде Сәкең айтысқан, сонда тоқтау керек. Серік айтты, сен тоқта деп сол кезде мана ақынның сондай бір керемет сөзі жадымызда қалды. Сол жалғасу керек кейінгі. Иә, анау дайындап келгенменен айта беріп керек жоқ. Халық өзі біледі. Тамаша. Енді жаң осы әңгіме түздық болсын, Ержеңіс бауырымыз келді ордамызға. Ереке, жаң енді алдыңғы буын ағаларының әңгімесін енді бағамдап отырсын. Жалпы енді сөзге тоқтау мәселесі ғой біздің осы жерде әңгіме болып тұрған. Осы айтыстың аламында жүрген азамат ретінде осы дүние енді бізде байқалады ма? Әлде сол әлде бір-біріне жаңағыдай өштесіп сахнаның үстінде біз әні айтамыз ғой, сахнада пышақтасқанмен сахнаның сыртында құшақтасып жүретін ақындарымыз, бірақ сол сахнаның үстіндегі процесс қой енді. Сол кезде тоқтау бар ма қазіргі жас ақындарда, жас буында, қазіргі буында? Енді Айдос ағамыздың жаңа айтып отқанын түсініп отырмын. Негізі ол кезде, ол дәуірлерде көбісі 30-дан 40-тан асқан ақындар айтысты. Ақылын тоқтатқан, оларға қазының қажеті жоқ, сахнада отырып ақ кімнің жеңген жеңілген өздері саралап отыра алады. Ал қазіргі буындардың көбісі 15 жастан міне балалар отыр ғой, мінекей Ұлықбектер, Сандыбайлар. Иә, олар бәрі де мен жеңдім деп отырады, бәрінің мені басымдауда. Сондықтан сахнада отырғанда олар өз жеңген сияқты көрінеді. Оларға міндетті түрде қазы керек. Енді қазіргі мәселе жаңа проблема ретінде көтеріп отыр, сөзге тоқтау деген жоқ дейді, ол рас. Көбі жаңа 20-дағы, 25-тегі, ары кеткенде 30-ға дейінгі жастар осы қазіргі айтыстағы белең алып тұрған нағыз жүйріктер. Олар енді 30-дан асқаннан кейін, мәселен, мен жасым 37-де ма, сахнада отырып өзімнің кейде сүрінген жерін біліп отырамын. Қарсыласыма қатты тигізіп айтып жібергенімді біліп отырамын. Сахнадан шыққан бойда кешірім сұраймын, немесе қарсыласыммен өзара жаңағы айтысымыз талдаймыз деген сияқты. Ол жас келе-келе болатын дүние сияқты менің ойымша. Хабарласқан бір көрерменіміз бар екен, сөзіңіз аузыңызда, тыңдап жіберейік. Қайырлы кеш, тікелей эфирдесіз. Алло, ассалаумағалейкум, құрметті ағайындар. Мен Құлатау облысы Қармақшы ауданы Алдасай ауылынан хабарласамын. Есімім Карбоз Байрат, бірінші группа инвалид. Бүгінгі жақ тақырып қозғап отырсыздар, бұрынғы айтысқандай, қазіргі айтысқандай дегенге. Мысалы, бұрынғы айтыстар, Жамбылдың айтыстары, Сүйінбайдың айтыстары қандай болған? Бірінен бірі мақамдарын жалғастырып, түкке-түкке айтысып, бәріне халықтың ойына шығып, халықтың орнына тұрғызатын болған. Ал қазіргі ақындар мысалы, бәрі жаман емес, жақсы да бар, мұқтар да бар, мысалы Айдос ағамыз да бар, Серік ағамыз да бар, барлығы өнер жақсы, бірақ эстрада жұлдыздардың әнін күліп айтады. Ондайларды бұл әншілікке шықтаған жоқ, бәрі айтуға. Айтысуға шықтығаннан кейін ол жерде тек қана суырсам халықтың ойына шығу деген ойлайды. Сондықтан да мен де мынау кеше облыс әкімін жолықтым, мен де мысалы көзім көрмесе де мысалы Тұрмағамбеттің болсын, Сораяқтың болсын өлеңдерін жатқа айтып жүрмін. Сондықтан да мынау Айдос ағамыз болсын, Серік ағаларың болса менің өнерімді қолдаймын екен. Үлкен айтыстар болса шақыруларыңызды сұраймын. Тек қана дипломға емес, тек қана талантқа шақыру керек. Мысалы барлықтарыңызға Алла тағала берді бұл талантты. Диплом алып, дипломға емес, Алланың берген талантын бағалауларыңызды сұраймын. Өтініш болып тұр. Концерттер болса шақыруларыңызды сұраймын. Түсінікті, рахмет. Ой, түсінікті деп ойлаймын. Бұл кісі мен өзім айтысқа жақынмын дейді, біраз өлеңдерді, жырларды жатқа білемін дейді. Қиссаларды өзім облыс әкімінде кездестім дейді. Сондай бір айтыстарға талантқа қарап шақырса екен дейді, дипломға қарап емес дейді. Енді ойда пікірде тұшымды дұрыс деп ойлаймын. Түсіндім, өте тұшымды. Енді қазіргі айтыс пен көне айтыстың айырмашылығы қалай дейсің ғой? Біз бармыз, кешегі
айтыстың енеді бастап жоғалып баратқан айтысты халықтың ортасына әкелуге бізде кәдімгі теңізге тамған тамшыдай үлесіміз қосылды. Көне айтыс пен қазіргі айтыстың айырмашылығын білгің келсе Дәулетхан бізді жастармен айтыстырып көр. Ортаға шақыр жастармен айтсақ, көрейік күшімізді, әлімізді. Қазіргі айтыс пен көне айтыстың алгоритмі қандай болатынын көрейік. Кеше мынау басқарма басшысы мәдениет спорт және Руслан Үрсемұлына көп-көп рахмет. Бәрі ақындарды қосуға мынау Нұрмат пенен Мұхтар ықпал жасап, керемет ақындар қосылып, рахаттанып қалдық. Өзіміздің бар екенімізді көріп қалдық. Осы жастармен де айтысып көрейік. Жастар бізбен де айтысып көрсін. Сол кезде көне айтыс пен жаңа айтыстың айырмасындағы айырмашылық көрінбей ме көзге? Айтыс деген сол. Мысалы айтыстан кейін әркім пікірде айтыс деген айтыс. Айтысып біткеннен кейін бас жүлде алсаң да халық айтысып жүреді сен үшін. Ана бас жүлдені дұрыс алған жоқ, мынаған беріп жіберді. Ол өйткені айтыс ол. Халық айтысып жүреді. Ойбай Нұрмат бас жүлдені алып кетті, бас жүлдені Шерікке беру керек еді деп айтады жүреді. Ол айтыс қой ол енді. Сондықтан да айналайын Дәулетхан 90 жылдың дауықтай бір түйіні біз сияқты ақындар мен жас ақындарды айтысып көріңдер, көрейік. Бұйыртса ол күнде алыс емес, бір телевизиялық жоба жасап арнайы көретін дүние екен. Енді жаңа одақтың мәселесін айтып қалдық, филиалдың мәселесі, яғни біздегі осы өңірдегі төрағасы қазіргі таңда өзіңізсіз Нұреке. Бір ауыз айта кетсең, жалпы ұйым енді филиал ашылды, алдағы уақыттағы жоспар қандай, немен айналысады, енді қанша шәкірттер келе жатыр, олардың тәрбиесі бар деген секілді айта өтсеңіз. Иә, енді осы халықаралық айтыс ақындары мен жыршы термешілердің одағы 10 жылдан астам уақыт осы елдің руханият саласында қызмет етіп келе жатыр, шығармашылық ұйым ғой. Соның Қызылорда облыстық филиалын былтыр мамыр айында шыққанбыз. Енді пандемиялық шектеулерге байланысты ешқандай жиын жасай алмадық. Енді елдің жаңа өмірі қалыпқа қайттан түскесін. Осы кеше жа Серге аға айтып отырған филиалдың алғашқы отырысы, бас қосуы, Серге ағам айтпақшы, айтыс ақындарының тұңғыш сыр бойылық құрылтайы өте абыройлы өтті. Артынан енді Тимбелденовке ұластырдық, әйтеуір емен жарқын бір бас қосу болсын деп бүкіл сыр бойы айтысының 80 жылдардан бастап осы кезге дейінгі жылдардағы бүкіл буыны бас қосты. Енді мақсатымыз біреу. Мақсатымыз осы сыр айтыс мектебін дамыту, жүйелендіру, жаңа толқын жас есімдерді қалыптастыру. Серік аға, Айдос аға, Әбілхайыр Сыздықов, Кенжебай Жүсіпов деген сияқты, Айнагүл Әбуова, Зухра Төлепова деген сияқты, Қазына Өзденбаева, Толағай аға қазалылық. Осы кісілердің барлығының бір жеке ақындық лабораториясы бар. Соның жас ақындарды, жас шәкірттерді сол лабораториямен таныстыру, мастер шеберлік сағаттарын өткізу, сол арқылы жетілдіру, айтыстың алғашқы әліппесі әдістемелік құралы методикасын шығару және сыр бойы ақындарының таңдаулы айтыстарының жинағын жасау қыруар шаруа бар бұл ретте. Соны енді кезең-кезеңімен, рет-ретімен бұйырса жасайтын боламыз. Енді мен жас буынды да әңгімеге тартсам, осы жерде мына Сандыбай Ұлықбек бауырларымыз келіп отыр екен. Мамыр ағамыз енді бүгін өкінішке орай бір өз шаруаларымен келе алмай қалды. Негізі ол кісінің де келетін реті еді. Мамыр ағамыздың тікелей шәкірттерісіңдер, қазіргі таңда. Енді жалпы мен мектеп жайында білгім келеді. Осы мамыр ағамыздың жанында етегіне жармасып қазіргі таңда біраз дүниелерді үйреніп жүрсіңдер. Жалпы мектептің табалдырығын үйреніп отырсыңдар. Енді негізгі мектептен бөлек осы айтыс мектебінен. Осы мамыр ағайдың шәкірті болғандықтан біз қазір айтыс саласын, яғни айтыс қиын болғандықтан, өнер болғандықтан, мысалға қазіргі айтыстың өзінде мысалға ішінде аға мен іні айтысы бар. Оның өзінде ағаның ініге сыйластығы, інінің ағаға ізеттілігі, мысалға қыз мен жігіттің айтысы бар, ішіндегі бір-біріне деген әзіл қалжыңы, осының бәрін қозғап үйретіп отырады. Біз соларды түсініп, енді Серік ағаларымыз, Айдос, осы Ержеңіз, Нұрмат ағаларымыз отырғаннан кейін біздің пікір білдіруіміз сәл ұяттау шығар деп отырмын. Сол кезде үлкен айтысының пікірін жарып отырмын, жалпы мектептегі үйрену не үйретіп жатыр? Сандыбай, өзің тартып көрейінші әңгімеге. Мектеп жайлы жалпы осы уақыттағы біздің қатарымыздағы мен өзімнің айтыста жүргеніме 5-6 жылға жақындап қалды. Осы мамыр ағайдың шапанның астынан осы қыранды дайындағанда, өзі ырғап-ырғап үстіне шапан жапқанда есін жиғанда өзі сол кісінің қыраны болады. Сол кісінің қолдан түлеп ұшырып келе жатқан қырандарымыз. Алдымызда тек мамыр ағай ғана емес, мамыр ағай тек өзінің емес,
өзге де ағалардан үлгі алуда бізге жүктеген. Мысалға Серік ағамыздың өзінің бізге қойған мамырдың маңмаңгерлері деген ерекше аты бар. Енді өздері Құдайдың құлагерлері бізге. Кәрілік енді батыраштың балтасы болып тұрғанмен өздері Құдайдың құлагерлері өзі айтып отыр. Өзі жасуынмен айтыстырсаңыздар да біз кезіндегі өткен ғасырмен қазіргі кездегі айтыстың ерекшеліктерімен өзі пайдасын ерекше тұстарын көруге болады деп айтып отыр. Ал мамырағай қанша дайындағанда тек өзі ғана емес, мысалы біздің Асқар Тоқмамбеттегі қауырсын деген үйірме бар. Ол үйірмені біздің кабинет деп емес, сынып деген ат қойып, ол жерде тек бір тек қана бір арнайы бір жұмыс тындырмай, тек елге де жерге де ұлтқа да қоғамға жұмыс істейтін азаматтарды шығаруға тырысып жатыр. Және де осы ғылымда да қазақтың сөзінде де бар, судың бір ерекше адамның айтқан сөзін сіңіретін ерекше қасиеті бар ғой. Сол секілді осы кісілердің дастарханынан ас ішіп, осы кісілердің дастарханынан шай ішіп, осы кісілермен шүйіркелесіп отырып ішкен ас пен ішкен судың өзі адам бойына бір ерекше дарын сіңіретіні, осы кісілердің бойындағы ерекше сүбелі сөзді сіңіретіні, бұл өзіміз біз үшін дәлелденген дүние және болашақта бізге үлкен көмектесетін дүние. Және осы ағаларымыздың айтқан сөзін, осы ағаларымыздың енді айтыстейтін оның ойындағы, жүздің жүрегіндегі, мыңның мұңында жүрген дүниелерді жеткізуді қажет ететін болғандықтан оны ағалардан үйрену, ол ұстаздың керектігі, ол міндетті нәрсе болғандықтан осы кісілерден мысал келтіреді. Серік ағаларымыздың беташарлары, Серік ағаларымыздың айтыстары, жаңағы бір қарап тұрып кез келген бір жағдайдағы оқиғаны тауып айтып кету бізге Мұхтар ағайымыздың енді үш рет алтын домбыра алған, енді айтыстағы аламандағы ең алдыда тұрған кісілеріміз, сол кісілердің бір ерекше тұлғасымен бір оқиғада бір ерекше айтып қалған сөздерін, мысалға қара жорға болмаса дейтін әнді қара бура болмаса деп өзгертіп айтып, кейін қара бура дейтін кезінде би болған кісі екенін, оның тек әзіл ғана емес, әзілдің астарында ерекше тарих пен шындықтың жатқанын көрсетеді. Және тек қана осы айтыстың ғана емес, басқа да салаларда халықтың алдында болдым. Ержеңіс ағамыз тек қана айтыс ғана емес, математик ұстаз болғандықтан бізге осы нәрселерді бойымызға сіңіруді үйретеді. Ой, бәрекелді, тамаша. Осы жөнінде тағы қосымша айтып кетейін. Өзі Жүрсін ағамыз да қай жерде бір мінберлерде сөйлегенде, біз ақындар қара жаяу бір сауатсыз тек қолына домбыра ұстап алып тойда жүрген, сахнаға бір шығып кетіп жүрген адам ретінде емес, нұрекең де осы жаңағы кеше тимбилдинг жасап ақындардың басын қосқандағы да негізгі мақсат сол еді ғой. Ақындардың барлығы сауатты, үлкен ғылыми тұжырымдама жасап жүрген, мінберлерде сөйлеп жүрген сауатты кісілер де бар арамызда деген сияқты. Енді мына мектептегі Жасандыбайдың сөзінің жаны бар. Мектеп көрген жерде ол тек қана айтысты ғана үйретпей, жалпы таным көкжиегін кеңітуге де жұмыс жасалып жатыр. Осы 2-3 жылдың төңірегінде әкімшілік қолдап, мәдениет бөлімдері, класстар, мектептер ашып беріп жұмыс жасап жатқанмен, негізі Сыр өңірі мектепсіз емес. Жаңа айлық алып, жалақы алып жұмыс жасамағанмен, Серік ағамыз, Айдос ағамыз осылардың алдынан біз де өткенбіз. Әсіресе Мамыр ағаның үйінде осы Нұрмат бар, Мұхтар, Бегарыс, Оразхан деген жігіттер ешқандай бізден ақша да сұраған жоқ, олар мемлекеттен айлық алып жатқан жоқ. Мамыр ағамыз охранник болып күнелтті, сол кішкентай айлығына жармасып біз ашқұздағы студенттер үйіне барып түнейтін тұғымыз неше күн. Сол үйде айтсам шайдың үстінде қыдырып Айекең үйіне барамыз, Айдос ағамыз үйіне. Ол дәмін татып, ол жерде қарнымызды тойдырамыз, рухани азықты аламыз. Сөйтіп біз өскенбіз. Енді қазір мемлекет әкімшілік қолдап жатқаннан кейін мына балалар бір жағынан бақытты, бірнеше экскурсия жасайды міндетті түрде. Мәселен, Қазалда оқушылар айтыс болатын болса, Мамыраға өзі бас болып бір күн бұрын барып алады. Барады да бәріміз шақырады. Менің де енді аз көпті 2-3 шәкіртім бар, соларды арқалап мен де барамын. Онда қызық, балаларды енді айтысқа оған дейін дайындап қоямыз. Одан кейін жаңағы балалар айтпақшы, үлкендердің әңгімесін тыңдау. Мәселен, Қазалға бардық па, Толағай ағаның әңгімесін айтып тыңдаймыз. Шелге барсақ, Кенжебай ағаның деген сияқты. Балалар солардың шайдың үстінде әңгімесін тыңдау арқылы таным көкжиегін кеңейтеді. Баяғыдай жаңа дастарханға ішімдік қойып балаларды шығарып жіберіп өзімізше арқа жарқа отыру жоқ. Қазір балалармен бірге отырамыз. Біздің әңгімемізді үлкендердің өсиетін тыңдау арқылы балалар кеңінен өседі деп ойлаймын. Жалпы мына біздің мектеп жөніндегі қосымша айта кетейін деген осы еді ғой. Иә, бұл енді қоса кететін. Жаңа айтып жатырмыз ғой дастарханның басында деп. Ержеңіз жақсы айтып жатыр. Сәкең бар,
ана сырттан келген ақындар болса, бәріміз осы кіріп, жаңа тәжірибе алмасу ғой, сол ол кезде жаңа кабинет болмай-ақ, айлық алмай-ақ, жаңа айтады. Мәкен келді, Ақжармаулы ғой қазір. Қалаға келдім деп ақындардың басын қосып бірге бір мектеп қалыптастырайық, өзіміз бір басымызды қосайық. Я, анаяқта, мынаяқта жүрмей, айтыстың кезінде ғана болмайық деп. Сөз Нұрмат кішкентай кезінде Маматай, айдыс ағаң үйіне қонайын, сұрыпсалы үйренейін демем деп звондайын телефонда. Иә, сол бәрі үйде Мәкең бар, Мұхтар бар, бәрі жаңа айтқанда есіме түсіп жатыр. Кенжекең шақырып аламыз, Кенжекең келеді. Марқұм Зәмәдин Байдуллаев шақырып аламыз, Сәкең бар, Махаң шақырып алып тастырған. Сол бүйтіп жалғасып келді ғой сол ақындар. Жақсы деңгейге жетті біздің сол Нұрматтар, біздің сол жетістік, мысалға ер жеңістер, Мұхтарлар сол ненің жетістігі деп ойлаймын мен. Кеше Бәйгеғымда әдемі бір керемет Мұхтар мен Нұрмат әдемі бір керемет демалыс ұйымдастырды. Сонда осы шәкірттердің барлығы айтысты. Мен айтыстырып басап бердім кәдімгідей. Содан барлығы бір-бірімен шұлқынып айтысқан кезде біздің соңымыздан алдыңнан артың биік болсын дейді ғой қазақта. Соңымыздан еркін артқан таланттарды көріп бір марқайып қалдық. Сонда мына кішкентай бала Бағдаттың баласын атың кім еді? Нұрахмет. Сонда бір айтқан сөзі құлағымда қалды. Ана баяғыда Сүлеймен Демирелге арнау айтып 100 доллар ақша алғанмын ғой енді патшадан. Соны қаяқтан ана бала біліп отыр. Мынандай деп келтіріп отыр. Сүлейменнің жүзігін шешіп алған Сүлейлердің сарқыты серік ақын дейді. Жаңа соғамен айналайын ертең бір айтсың да спонсор боламын деп әнеге кішкентай өздерінің несін сөздерімен кішкентай балдар өздерін қамдамасыз етіп бұл бір мына Сандыбай балам мысалы кеше мынау оқуды бітірді енді осы Сандыбай балаға бүкіл акимат болсын елдің өнер руханият болсын бір жағдай жасауымыз керек оқыту керек Сандыбайды оқытпасаң ол ақын ашылмайды ақын деген еркіндікті ақын деген қиындықты тек өзі ақыл парасатымен халықтың демеуімен ғана жеңеді сондықтан да осы халық ол ел болып осы Сандыбай деген ақынымызды жақсы бір оқу орнына дайындап соның бір дипломын алып беру керек деп ойлаймын өзім енді осы жерде Нұреке өзіңізді әңгімеге тартайыншы енді дұрыс әңгіме қозғалып жатыр мына шәкірттер тәрбиеленіп кетті жаңа ер жеңіс айтып өтті ғой біз кезінде арнайы мектеп болған жоқ сынып болған жоқ біз жаңа ағалардың дастарханына дастархандас болып жүріп етегіне жармасып жүріп сахнаға шықтық деп енді қазір жағдай жасалып жатыр енді қаншалықты қазір қолдау бар осы мына әкімшілік тарапынан енді қалталы азаматтар көп қой өнердің айналасында жүрген осы кісілердің тарапынан осындай шәкірттерді үлкен додаға шығаруға деген секілді иә жаңа ержеңіс досымның айдос ағамның әңгімесін тірілте кетейін шынында да айдос ағаның екі бөлмелі үйі титовтағы әлі сол үйдің тұсынан өтсек көзге ыстық көрінеді берекелі бір үй еді бәріміз қатар қатар жатамыз жа мамамнан сұрап алып кетеді баланы түнде айтыстырайық деп сонымен таң ала кеуіп қайтамыз болмаса түнде қайтамыз айдос ағаның үйінен шықтық шынында да сол кісінің үйі мектебіміз болды біздің консерватория айдос ағаның үйі емес қой иә енді жеңгеміз жайлы шайы бапты сосын ана жер бір жақсы аура бар сол жерде енді адам ашылады ғой сосын бана абайдың сөзі бар ғой не нәрседе ниетке байланысты дейді не нәрсенің несі ниетке байланысты сонда қадыр мырзалиев ағамыз айтады осыған мен беріге дейін осыны түсінбедім дейді қалай ниетке байланысты кез келген адам ниет етеді да оны іске асырмауы мүмкін ап деп бастайды да аяғын жеткізбеуі мүмкін қалай ниетке байланысты болады сонда абайдың сөзі дұрыс ниетке байланысты деген сөз дұрыс ниет болса ол алладан оның берекесі жауады да ол міндетті түрде жаңағы әрі қарай өсіп өнеді сол серік ағаларымыз айдос мамыр ағаларымыз дұрыс ниетпен бастаған осы мектепті осы балаларды шынында да үйге болса тәрбиелейікші деп соның әр жағынан қау етіп жастар көтеріліп әрі қарай нәтижеге ұласып жатыр енді бүгін мына филиал болып одақ болып оның өзінше жаңағы ресми кеңсесін бекітіп ақылдастар алқасын бекітіп оның төрағасы қылып серік ағаны сайлап жатырмыз ғой енді мәдениет спорт басқармасы тарапынан Руслан Үстемұлы ағамызға алғыс айтып жатырмыз кез келген бастамаға қолдау беремін деп отыр жаңағы өз тараптарыңнан ақындардың ішінде не мәселе бар келіп айтыңдар кезең кезеңіменен рет ретімен біз шешейік мәселені ішінен білейік яғни оны шешетін жолын жасайық деп бізде қазір Арал мен Жаңақорғанның бүкіл аудандарында айтыс үйірмелері бар әрқайсысына жетекшілер бекіген бәрінің алып отырған айлығы бар енді сол үйірмелердің өзара қарым қатынасы жаңағы
Aral'dan balası ol, Aral Meşik'e telip konbasın, Serge Ağa'nın laboratoriyasına gelsin. Bir apta gibi jatsın Ağa'nın oyunda. Şana oranda Abil Hayır'a jibereyik. Olsun derseler kolumuzdan keledi oyunda. Yeah. Arnay olardı bir kağıjarılıp bir apta konak kütü emes. Kadın kasına elestirip jibere görek. Serge Ağa toyga varsa toyunda ağasında yürüsün. Aş jürküse asıza ağasında yürüsün. Jürüsün Ağa'nın ağızından. Şana kanday söz şiğat sonun bərin bağımdap, izine yerip, Ермек Жұматаевтың сөзі бар екен, ақын болу үшін ақынның кухнясын білу керек дейді. Яғни ол кухня деген бірге тамақ ішу, ежіл қойын жүруін керек сол ақынмен. Айтпесе ол тек сахнадан, кітаптан ғана көріп ақынға ұқсайды. Қасында жүру керек бір адам болып. Көлеңкесі болуын керек. Сандыбай бауырларымыз жүр ғой, мамыр ағамыздың көлеңкесі болып, қасында үйіне қона шатып сөйту керек. Адам сөйтіп барып сіңіреді. Сондықтан сол балаларымыз да осы бағытта енді бұйырса Сырдың айтыс мектебі өте бір зар тамаша күйінде тұр. Бұдан әрі бұны өркендетеміз, өсіреміз, әлі талай жүректер арамыздан шығады. Расымен де, иә, осы өздеріңіз бастаған топтың арқасында деп айтсақ болады шығар. Осы кейінгі орта буын өкілдері, осы Мұхтар Ниязов аға бауырымыз бар, өзіңіз бар, Нұреке, ержеңістер бар. Қазіргі таңда Қызылорда қазақтың төл өнері айтыс болса, сол төл өнердің Астанасы осы Қызылорда сияқты болып қалды қазіргі таңда. Өйткені мен деген айтыскер ақынның бәрі осы сырдың бойына шығып жатыр. Оны бүкіл дүйім елде мойындайды. Енді осы тұрғыда бір айтып кететін дүние жаңа хабарласқан көрерменімізде асын сіз айтып өтті. Мына әншілерді болмаса басқа саланың өкілдерімен бір айтыс ұйымдастырып, шоу айтыс жасау деген дүниелер осы біздің осы 2 жылдықтың көлемінде орын алып жатыр ғой. Осы енді біздің мына айтыс өнеріміздің мәртебесін бұл өсіру ма, әлде бір келемеждеу ма? Қалай ойлайсыз? Жалпы осы айтысты бұл өшіріп алмаймыз ба? Бұндай шоу айтыстар арқылы шоу айтыс төңірегін сұрап отырмын. Мен мына айтыскер ақындар менен әншілерді, актерларды, мысалы, әзіл саласы жүрген азаматтарды айтыс түрін оны асынысып түсінбесек қой білеміз ғой енді. Серге, өзіңіз айтыңызшы осы. Мен өз басым шоу айтысты көтеруді ойлаймын. Өйткені неге дейсің ғой? Сол айтыс тоқыраған кезде кешегі бір 2-3 жылда айтыс тоқырады. Сол кезде шау айтыс жасауға тура келді. Сол шау айтыс арқылы халықты қызықтырды. Әнші болсын, ақын болсын, бәрі де өнердің адамда. Бәрінің илегені бір терінің пұшпағы. Бірақ сол шау айтыста кәдімгі айтысқан ақындардың ортасынан да қазір топты жарып жүрген ақындар шығып жатыр. Сол шау айтыстың кішкентай болса да айтыстың өнері өшпесін, айтыстың өнері бар екенін халық танып жүрсін. Сөйтіп танып жүріп, бірте-бірте шау айтыс неден шығады ғой, өзі өмірден шығып кетеді шау айтыс. Бірақ сол кезде айтысты жоғалтып бара жатқанда шау айтыстың көп пайдасы дейді. Мен өзім сондай ойым. Енді расымен де біреулер мақтап жатса, біреулер даттап жатады деген секілді дүние ғой. Енді мақтайтындар айтады, айтыстың әйтеуір бұл да бір элементі халыққа таныту мақсатындағы дүние деп айтып жатады. Нұреке, келісесіз бе осыған? Иә, енді өнердің өзі халықтың қажетіне қарай дамиды, ол өркендейді, халық қажеттілігіне қарай дамытады ғой. Өнер халықтың бір тұтынып отырған дүниесі ғой. Соны бір халық қажетсінді. Әншілердің де айтысқанын халық қалады. Сондықтан халықтың қалауы мен жаңағы сіздерде не бар ғой, көрілім жағынан көп не жинағасын, оны да жасап көріп жатыр. Енді сәтсіз болғаны бар, сәтті болғаны бар. Былтыр өздеріңіз облыстық телеарнаның жалпы журналист телеарнаның бастамасымен журналистер мен ақындардың айтысы қандай сәтті өтті. Мәселен, желтоқсан айында былтыр бір түйінде, жылдың түйінінде, мәселен, сөз ұстаған журналистер домбыра ұстаса айтысып та кете береді екен. Қайсысын кемітуге болады оны? Әр қазақтың ішінде жаңағы бір екі шумақ өлеңі бар, кез келген уақытта төгіліп сала беретін. Сондықтан бұны жасай беру керек, дамыта беру керек. Өткенде жаңағы басқосуда айтып жатыр, кезінде мұғалімдер айтысы болған дейді, мұғалім ақындардың айтысы. Енді бұны да дамытуымыз керек. Өткенде ержеңіз, Айнагүл әпкелеріміз, Мөлдір Айтбаева, бәрі мұғалімдер. Осыған ілесіп бірнеше ауданда мұғалімдер бар. Айтысқа шыққысы келіп жүрген шықсын. Сол сияқты заң саласының қызметкерлері арасынан шығарайық. Бір сәт қой айтыс деген. Салалық айтыстарды. Айтыстың түрлерінде салалық жағынан дамытайық. Ардагер ағамыз Серге ағам. Бағанадан бері сұранып отырмын. Негізі осы бір айтыс ұйымдастырамыз. Ардагерлер айтысы өте қызық болады. Уақыт тығыз болып тұр, айтпесе бір қазір. Ардагерлер айтысы өте қызық болады. Бірақ қатарың болмаса тойға барма деген осы бір адам болып қуатса қысылып жаспалдарға не айтатынын білмей қусырлық болады. Ал енді қатарын кеше тамаша болды ғой. Кеше толағай ағалар кенжебай бірінің отырған тұрған табанасы шумаққа айналдырып, ой қыран топан күлкі болды ана жерде. Дәл сол формат сахнаға шығарып жіберсе, бүкіл халықтық
шоу болар еді. Біз жерге бір екі камерада бармапты да біз жақтан түріп алатынды. Алла берсе, енді Сергейге келсе, сол тембелденіктің соңында батаның үстінде осы бір ұсынысты айтты. Енді бұны тек бір жекелеген адамдардың ғана мойнына артып қоймайық. Бұны аудан-аудан қылып дамытайық. Сергейге осыны айтты. Ақындардың бас қосуы жиі болсын, жылына кемі екі рет болсын деп. Сергейге келесі осы облыстық айтыс ақындарының бас қосуын Қармақшы, Жалағаш ақындары біз ұйымдастырайық деп аудан-ауданға бөлдік. Алла бұйыртса осы күзде дәл осы форматта тағы осы жиын болады. Сол кезде мүмкін облыс телеарнасына шақырамыз. Енді Айдос аға, жаңа Нұрмат ағамыз айтып өтті ғой, осы журналистермен осы тәуелсіздік күніне өткен бір айтыс болған тамаша. Осы кезде өзімнің қарсыласым Айдос ағам болған, екеуміз бір жоқ болып шыққанбыз. Енді осы сол кездегі ұстазым һәм қарсыласым ретінде өзіңе сұрайыншы. Енді айтыстың біз енді қазақта білеміз, қыз мен жігіт айтысы бар, шаппа-шап айтыс дейді, қайым айтыс, жалпы айтысының түрі көп қой. Енді біз ана қарағандылық қателеспесем Мақсат ақан қыз мен жігіт айтысында кәдімгі алдына жан салмайтын ақынның бірі. Бізде мысалға осы ержеңістер шықса, ол халық ержеңістен бір тұшымды қойып жаңағы проблеманы айтқан күтіп отырады. Мұхтар шықса жаңағы алаштың әңгімесін күтіп отырады деген секілді. Әр айтысқа бір жүктеп болған міндеті бар халықтың алдында. Осы тұрғыда бізде қазір қай айтыс кенжелеп баратыр түрі, айтыстың қай айтысының түрі кенжелеп баратыр, қай айтысты дамытуымыз керек? Енді жалпы одақтың да бір алдындағы осы шара осы сияқты кенжелеп баратқан айтысты дамыту деген дүние. Енді өтірік айтыс, жұмбақ айтыс дегендер кенжелеп баратыр қазір. Қайым айтыс кенжелеп баратыр. Қазір сүр айтыс, қайым айтыс та дайындықсыз айтыс қой. Нағыз сол қайым айтыс қазақтың айтысы деген. Қазақ сол қайымды күтіп отырады, көрермен де соны күтіп отырады. Қайымдасып отырған жақсы көреді. Осы жұмбақ айтыс, қайым айтыс, өтірік айтыс, бәдік айтыс деген айтыстар бар. Соны бір халыққа көрсету керек. Иә, жаңа әншілерменен не қылатын айтыс сол, бәдік айтыс деп есептеледі шығар. Енді сол айтыс емес, бәдік айтыс деп. Иә, дамыту керек қой. Жаңа студенттер айтыс, біз жастарды кейінгі ұрпақты өсіру үшін студенттер айтысын өткізу керек. Сол кезде бүкіл жаңағы оқу орындарының студенттері барып көріп отыру керек. Студенттер көктемі деген айтыс өтетін баяғыда сол сияқты. Соған қызықтыру. Сосын ана айтыстың болып жатқан кезде көрерменнің ішінен ақын бар ма, шығап айтасың ба, қай ақынмен шығасың деген сияқты. Халықпенен араластырып отырып сол кезде. Жазба ақындарының бір мүшәйрасында осындай дүниелер болып тұрады ғой. Арнайы қатысушылардың ортасына бір суырылып, бір ақын шығады ортадан. Жаңа өлеңдерін жарыстырып деген сияқты, жырларын жарыстырып деген сияқты. Осындай бір дүниені ұйымдастыру қолдан келеді шығар, одақ бар қазір Құдайға шүкір. Керемет. Журналистермен айтыста керемет болды. Біраз әлекке салдым мен. Болмыс деген ұлттың дәстүрі, ұлттың ұмытылып бара жатқан әдет ғұрпы, ұлттың ұмытылып бара жатқан өнері. Айтыста сол ұлттық болмысымыздың біреуі бірегейі. Соның ішінде жаңа мына Айдосжан айтпақшы, мына Нұрматжан айтпақшы, айтыс жандандыру керек. Қалай? Жаңа бәдік айтысының жаңағы жұмбақ айтыс, өтірік айтыс, қыз бен жігіттің айтысы, қайым айтыс дегендерді кірістіру керек. Біздің кезімізде солай айтысатын тұғынбыз. Біз кезімізде Мәкеңнің мектебінен шықтық қой енді. Біздің кезімізде сондай айтыстар болатын тұғын. Өтірік айтыстан Замадайын Ибадуллаевтың алдында ешкім түспеген. Сүре айтыстан Махамбетқали Тұрсановтың алдында ешкім түспеген. Сосын түре айтыс деген бар. Қайым айтыста Бекұзақ марқұм иманды болсын досым Бекұзақ Тәңірберген қайым айтыстың қас жібереді ол марқұм. Сондай айтыстар қазір өзі жоғалтпады. Қазір қайым айтысқа да жақсылап тұрып жастарды тәрбиелесең, ол кәдімгі қайралып тұрған қылыштай қай айтысыңа да дайын тұрады. Сол айтып жатқан. Түсінікті. Енді тағы да бір айтыстың төңірегіндегі тағы бір әңгіме мынандай болады. Халықтың арасындағы енді айтылып жатқан әңгіме. Мысалға қазір кез келген бір қалталы азамат өзінің бабасын насихаттау мақсатында үлкен ас берсе бәйге шаптырады, көкпар шаптырады. Онан қалды осы айтыскер ақындарының басын жиып үлкен айтыс өткізеді. Енді ол дұрыс дүние ғой. Бірақ кей кездері айтып жатады, ол жаңағы кейінгі баласы ғана атқа мінді, оның алдындағы әкесін ел танымаса да әйтеуір соны насихаттап айтыс болып жатады. Ол жерге ақындар барып соны насихаттап жатады. Ол қаншалықты дұрыс деп жатады. Енді осы төңіректегі әңгімеге осындай бір сыни пікір бар, қаншалық дұрыссын? Бірге өзіңізден сұрайыншы. Енді қазір өзі кезінде қазақтың асы айтыссыз, балуан күрессіз, аламан бәйгесі өтпеген ғой. Сол форматты сақтап, сол жолды, сол дәстүрді сақтап, астың аясында айтыстар болып жатады. Енді тек айтыста тек қана сол жаңағы ас берген әулетті ғана мақтап отырмайды. Сол қоғамда не бар, жалпы заманның жаңағы ағымында болып жатқан дүниелердің барлығы сол жерде қозғалады. Ол енді тақырып
ретінде шығар. Бірақ сол елдің, сол барып отырған елдің, жердің тарихы түгел сол жерде қопарылып жырланады. Соның бір шетінде я бабалардың сол аты айтылатын шығар. Енді соншама дүние шығарып, елді жиіп ас өткізіп жатқасын, неге бір екі ауыз жылы сөз жырға арқа өтпеске? Мұның айып жоқ деп ойлаймын. Сол дұрыс Нұрматтың айтып отырғаны. Абылайдың асында шаппағанда атаң басында шабасын ба деген қазақпыз ғой. Бар дүниені мақтанып шашқан жақсы көреміз. Әкең жақсы болсын, әкең енді халық қатарлы болсын, бірақ соны марапаттап көтерген жақсы көреміз. Бұл бір, бірақ қазақта сөз бар я, ауызы қисық болса да байдың баласы сөйлесін деп, ол байлығын шашып айтыс жасап жатқан оған да рахмет. Сол байдың баласын айтысына бар талай ақындар өзінің кәдімгі ұлы айтыстағы сүре жолын салып жатыр. Талайлар сонда айтысқа барып үлкен сахнаға шығып жатыр. Сондықтан да оны да жек көрмейміз. Барса әкесін мақтап, бабасын мақтап ас беріп айтыстырып жатса, оған да барғанды жек көрмейміз, айтсамыз. Өйткені оны сол арқылы талай-талай адамдар жолын тауып, додада адамдарда жеңіп жатқандар да бар деп айтқанмын ғой. Сондықтан да осы нәрсеге пікірім. Түсінікті. Енді айтысқа ақша шығарған адам ессіз адам болмағаны. Иә. Шын. Өте дұрыс. Енді осы жерде тағы да бір заң сұрақ деп ойлаймын. Енді жаңа тілге тиек етіп өттіңіз, Зухра апайымызды, Айнагүл апайларымызды. Енді бұл иә, қазіргі енді осы жас буын отыр. Бізде қыз балдардан бар ма тәрбиелеп жатқан? Мысалға енді қазіргі қыз балалардан алдыда жүрген Жансаяны білеміз, Сара бар. Осы сияқты біздің Сырдың өңірінің, Сырдың намысын қорғап шығатын қыздардан кімдер бар қазір? Нұржат Қару бар. Иә. Браус, кім айтып өтеді? Ержең, сөзіңді айт. Шәкірттер білеміз қосты. Кішіден үлкенге қарай өтейік. Иә. Кішіден үлкенге қарай. Бірінші өзімді айтып кеткім келіп отыр. Біздің өзіміздің мектебімізде Зере деген кішкентай қыз болды. Айдос ағамыз білетін шығар. 7-ші, 6-шы класынан бастап жалындап шықты, жақсы қатысқан айтысының бәрінен жүлде алды оқушылар айтысында. Өзің орындаушылық шеберлігі де жақсы. Сөйтіп 8-ші класқа дейін келді де, 8-ге ме, 7-ге ме? 5-тен 7-ге дейін алды, 3 жылдай қасында жүрді. Содан кейін Астанада Шабыт мектебіне ауысып кетті. Сөйтіп өзі негізі күйшілік қабілеті мықты еді, сол күйшілік жағын ары қарай дамытамын деді. Содан кейін оны Еркебұлан Қайназар деген ағаң бар сол жақта, оның арнайы шәкірттері бар, солардың сапына қосыл дедім. Бірақ енді ол Еркебұлан дайындайтын студенттер ғой, бұл оқушы. Сонымен сәл енді бітіріп алайын, студент болайын, сосын кірем деп жүр. Біз деген енді қазіргі кейінгі буыннан айтып жатқан ғой, одан кейінгі үлкендерден Нұрзат Қару деген қазалының қызы, жаңа Ермекбай ағамыз бар ортамызда, ұстаздардың ішінде қазір шәкірт тәрбиелеп жүрген. Соның төл шәкірттерінің бірі Нұрзат Қару. Сол қазалдан мектеп бітірді де, қазір Алматыда тұрады. Үлкен айтыстарда жүр, кәдімгі жүрісінің жүйріктерінің бірі. Кеше Асыл домбырада айтысты Бек Сұлтанмен алдыңғы бірінші бөлімінде. Содан кейін өзіміздің қазір қасымызда жүрген Мөлдір Айтбай деген қарындасымыз бар. Ол да сол оқушы кезінен жақсы айтысты бізбен қатар шықты. Үлкен додаларда өзін төбе көрсетіп, бәйгелерде оза шапты. Кейін енді өзі жаңағы поэзиядан да Мөлдірдің алатын үлестері болды. Мүшайраларға қатысты, кітап шығарды. Жеке концерттерін берді, Біржанның композитор деген сияқты жан жақты Мөлдір. Сондықтан қазір айтыстан бір екі жыл ұзап кетті, бірақ кеше ортамызға келіп, қайтадан айтыс болса белсеніп қатысамын деп жатыр. Содан кейін Зухра апайымыздың қызы болды, Фариза деген, Мөлдірмен қатар болды. Қазір енді тұрмыста басқа өзінің жұмысымен айналысып жатыр дейді. Енді қазіргі буындардан айтатынымыз осы. Шиелде я Ділназ деген Ержан Әміріп те қазір Шиелде мектепте өзінің сыныбы бар, осы ақындар сыныбы. Сонда тәрбиеленіп жатқан Ділназ деген оқушымыз бар. Ол былтыр Қызылорда облысында Ақберен деген жыл сайын өтетін дода бар, соны жеңіп Ақтөбеде өткен республикалық додадан екінші орын алды Ділназ қызымыз. Қыздардан бізде қара жаяу емес, барлығы осындай төбе көрсетіп бәйгелерден келіп жатыр. Бәрекелді. Енді жаңа айтып өттіңіз ғой, енді біздің қыздарымыз жан жақты деп, синкреттік өнер деп айтатынымыз да сол деп ойлаймын. Айтыста енді айтыстың додасында жүрген ақын ол ақындықтан да бөлек әншілігі де болады, композиторлығы да болады, термешілік, жыраулығы, күйшілік ол өз алдына. Енді жалпы осы тұрғыда синкреттік өнер деп жатқанның ішінде мақам деген дүниеге келеміз. Осы көп жағдайларда тағы да бір халықты сындайлығып жататын екі айтыскер шығады да екеуі де бірдей мақаммен айтысады. Халық енді көріп отқан дүние, естіп отқан дүние болғаннан кейін құлаққа да бір жағымды естілгенін қалайды ғой. Енді музыка болғаннан кейін бұл. Осы тұрғыда біз енді әртүрлі, біз енді Нартайдың мақамымен Мейірбек Сұлтанханды білеміз, иә? Нартайдың мақамымен жақсы
кәдимгідей алып кететін. Одан кейін Арал жақтың ағам шамал бөлікте болған Бексұлтан бауырымыз өлеміз жас буындардан. Осы тұрғыда мақам төңірегінде бір әңгіме айтып берсеңіз. Өте орынды мәселені қозғадың, Дәулетжан. Сырдың өзінің мақамы бар. Аралда Нұртоғанның мектебі. Я Сарда Жиенбайдың мектебі қармасты. Мына жақта Нартайдың мектебі, Балқыбаздардың мектебі деген үлкен кәдімгі жыраулардың сан түрлі мақамдары бар. Сол енді әрқайсының өзінің еліне, жеріне байланысты мақаммен айтса, айтыстың деңгейі биіктереді. Мысалы, мынау Айдошан айтқан кезде Сырдың неше түрлі мақамына салып айтсады. Мынау Шиелінің ақындарының мықтылығы Нартайдың мақамдарымен айтсады. Ал енді кейбір ақындардың барлығы Жетісудың мақамдарын көп пайдаланады. Сондықтан да Жетісудың мақамдары да ешкімнен кем мақам емес, бірақ әрқайсысының өзінің туған елінің мақамымен, туған жерінің мақамымен жырлап отырса да, ол кезде де бір үлкен мақтаныш Сыр елінің небір сан түрлі мақамдарын сахнада көрсете біліп, және соны шеберлікпенен, ұйқасыменен дәл тапқан жауабымен жеткізіп отырса, ол мақам ана ақыны бір неше мәрте көтеріп отырады абыройын. Сол мақамға көбірек мән беру керек. Солай ма, Нұрматжан? Түсінікті. Енді бізге де берілген уақыттың шектеулі екендігі айтып қойғанымыз абзал деп ойлаймын. Өте уақыт алланың несі деп жатамыз. Бізге де берілген уақыттың тәмамдалып келе жатқанын айтқым келеді. Осы тұста енді ақынға қара сөзден өлең оңай дейді. Енді тысқаққан ақын екендеріңізді ел білет, дүйім алаш білет, бірақ дей тұрғанымыз шәкірттерді тыңдайық деп мен арнайы Сандыбай қолқа салғам. Сандыбайдың арнайы арнауыменен бүгінгі хабар түйіндесек деп отырмын. Рұқсат болса, Сандыбайынан қысқа қайырып бір жақсы арнауымен түйіндеп берсең, ардақты ағайын, бүгінгі хабарымызды Сандыбайдың арнауымен түйіндейміз. Ағай, ағайын, жан десеңіз жарқылдайын, қалайша жақсылыққа талпынбайын. Алғаны шап дегенде домбыр алып, топан судай тоқтамас қарқындайын. Алтын домбыра келген елдің шәкіртіміз, оны айтсаң қуанатын халқым дайын. Белгізлесі сыр елі жырдың елі, әр түйір топырағы ей шіркін. Алтын дайын әр айрым, әр айрым, әр айрым, әр айрым. Ай, қазақтың өлең тұнған паңдаласы, таңдаланың белгілі нар баласы. Алдында серік айдос ұстаздар бар. Бағымыздың шеті ғой жанған осы, Мұхтар менен Нұрматтай ағамыз бар. Айтыста жең алмаған жан баласы, осындай алтын тұлға, осындай алтын ұстаздар тұрған кезде, қазақтың айтыста алтын болар ей шіркін. Әр баласы әр айрым, әр айрым, әр айрым, әр айрым. Өлеңде дәл осындай көлем екен, Сандыбай көлеңдөлі, көлемдөлің төгем екен. Өмірдің өзі дейтін бағдарлама, халқына көп деректі береді екен. Ағалары, ағалары алтын, шәкірттер алтын болса, бұндай ерді айтшы біреу жеңемеген. Түйінді қою керек болса қоям, түйінге алтын нәрсе себеп екен. Өмір деген біз үшін өлең, өлең деген
Biz için ömür deken, ömürdün özü bizge eşirken. Ölen eken, her ayrım, her ayrım, her ayrım, her ayrım.